жақсы ғой. Күніңіз сәтті болсын. Екінші курсқа өтер кезде жазда маған шақырту келді. Ойламаған жерден келді, мен ойымда болған жоқ барып. Мен анам оған қарсы болды енді. Ойламаған жерден ол кісі дайын болған жоқ енді. Атадан ұл туса егеді, ата жолын қуса егеді деп армандаймыз. Ұлың ұлықты, ақылды, қайсар жігіт болып есейсе, балалық борышының қайтарымы да сол емес пе? Өзіме де ұнамады ғой, қарсып жүрген. Заңға қарсы шыққандай болып, сосын өзінің борышында өтеу керек болған соң, военкоматқа бардым. Алмақан Бердімұратов 19 жаста. Қазіргі әлеуметтік түсінікпен қарасақ, жасы көп емес. Тек көргені біршама. Қостанай өңірінің баласы 9-шы сыныптан кейін колледжге, артынша жоғары оқу орнына түсіп, одан кейін әскерге барып келді. Мысалы, мен Астанада 25-73-те болдым. Ұлттық ұланда, әрине үлкен мүмкіндік. Әскерде жүрген кезімде өзіңді тыныш ұстап, өзіңді әркіммен сөзге келіспей, барлығымен жақсы тіл табысуға тырысу керек. Өзім барған бойдан сұрады, ол жақта кім сурет сызып береді деп сұрады. Мерекеге сай газеттерді жасайтынмын, сурет салып, сол ротаға өзіңнің көмегіңді көрсетіп жүрсең, саған ешқандай қиындық болмайды ол жерде, сені бәрі қолдайды. Арманым енді. Осы мамандықты бітіріп, құдай қаласа, жақсы отбасы құрсам, жақсы адам болу. Жас жігіт үшін әскер жаңа өмірге жол ашып бергендей болды. Орайы келіп, әскерде жүргенде Қорғаныс министрлігінің бастамасымен жаңа бағдарлама жүзеге асырыла бастады. Әскерлердің өздері срочник десті, яғни сарбаз жобасы. Мемлекет басшысы Қазақстан қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың әскери қызметтің беделін арттыру, жалпы жастардың отанға қызмет етуге деген ынтасын арттыру мақсатында көп тапсырмалар қойылған болатын. Солардың бірі ретінде біз былтырғы жылдың қазан айынан бастап жеңілдетілген білім беру әскери қызметін өтеген азаматтарға жоғары оқу орнына түсуге жеңілдік жасау деген мәселені көтерген болатынбыз. Бұл тұрғыда Қазақстанның қорғаныс министрі генерал-полковник Руслан Жақсылықов осы біз тура 25-ші қазан күні Алматы қаласында еліміздің 40-тан астам жоғары оқу орындарының ректорларымен келісімге қол қойған болатынбыз. Демек, әскерге шақырылған әр сарбас ұлттық бірыңғай тестілеусіз тегін жоғары оқуға түсе алады. Көктемгі және күзгі әскери шақырылымдарды қоса алғанда жылына 35 мың жас отан алдындағы борышын өтеуге аттанды десек, олардың 10% әскерден кейін оқуға түсуге жолдама алады. Бәрі бірде е бола бермейді. Бірінші кезекте бұл сарбаздар әскери қызмет кезінде түрлі сынақтардан өтеді, түрлі оқу жаттығулардан өтеді. Саптық дайындық дейміз. Бұл жауынгерлік дайындық бағдарламасына кіреді. Саптық дайындық бағдарламасы, атыс дайындығы, дене шынықтыру дайындығы. Одан кейін мемлекеттік құқықтық дайындық бар сарбаздар өтетін. Одан кейін жалпы сарбаздардың үлгілі тәртібіне біз назар аударамыз. Сол қаншалықты қызмет барысында өзінің үлгілігін танытты. Сарбаздар заявка береді. Мынандай мамандық оқығым келеді деген. Оның барлығы Қорғаныс министрлігінде өзінің дамытқан жүйесінде енгізіледі және осы жүйе распределенжесе автоматты түрде. Соның тізімі бізге келеді. Сарбаздың әскердегі бір жылындағы жүріс тұрысы сарылана келе бал болып жиналады. Оқуға түсетіндері де балы көптері. Ал жоғары оқу орнында арнайы комиссия жастармен әңгімелесе келе шешім шығарады. Во время того, как я служил, уже где-то на полугодии. Әскерге келгеніме жарты жылдай болып қалғанда жаңалық шықты. Сарбаздар үшін арнайы бағдарлама ашылып жатыр екен. Ең бастысы тәртібің мен әскери қызметің дұрыс болу керек. Мен талпындым, нәтижесінде міне оқуға түстім.
Әмірқайыров 21 жаста. Мектептен кейін жоғарғы оқуға түсем деп бағын сынап көрсе де жолы болмапты. Ал тамағы тоқтық, көлегі көктік, өскелең баланы қалай өзгертетіні анық жайды. Солай сенделіп жүрген жігітке шақырту келіп, көзді ашып жұмғанша әскерге аттана барды. Әрістің қайыры бар деген осы екен. Университет және қорғаныс министрлігі арасында сәйкесінше меморандум бар. Жылына мынаншама демобилизация өткеннен кейін кісі келіп, экзамен тапсырып түссе, соларға 100% скидка беріледі. Сол жеңілдіктің арқасында олар грант секілді оқиды. Но бірақ ол мемлекеттің гранты емес, ол университеттің өзінің ішінен бөлінген сәйкесінше грант. 2017 жылы құрылған Астана IT университеті еліміздегі белді оқу орындардың бірі. Қазақстан экономикасын цифрландыру ісінде мамандар даярлайтын университетке түсу көп жастың арманы. Астана маңындағы 68-де 665 әскери бөлімі. Бас қаланың қауіпсіздігіндегі құрылымға сайдың тасындай іріктеліп жыл сайын жас сарбаз келеді. Әскер алдымен қатаң тәртіп, ол тәртіпке боз баланың бірі көнсе, бірі шыдай алмаймын деп қорқақтайды. Ал жаңа жоба көп жасты ынталандырып отыр екен. Әр әскери бөлімінің өзінің мақсаты бар. Яғни, мамандық бойынша дайындаймыз. Мысалы, бізде гранатометші, снайпер, құрмет қарауыл ротасының атқышы, сондай мамандықтар бойынша дайындаймыз. Яғни, бұл жауынгерлік даярлық жөнінде. Жауынгерлік даярлықта ол осы мамандықтар бойынша жоғарғы бағалар алу керек. Олар тегін білім алу мүмкіндігіне ие болады. Яки, сарбаздың жоғарғы оқу орнына ілігуі не ілікпеуін бөлім командирлері шешеді. Бір жыл бойы жігіттің оқуы мен тәртібін бағдарлап келіп. Әскери қызметшілердің кредит, яғни несие болуы мүмкін. Мерзімді әскери қызмет кезінде, яғни олардың алатын айлықтары, ай түсетін ақшалары, ол кредит төлеуге жетпейді, яғни несие төлеуге. Сол себепті 13 айға олардың несиелері тоқтатылады. Несиелік демалыс деп аталады. Ол үлкен сарбаздарға берілген мүмкіндік деп ойлаймын. Және ата-аналарына да көмек. Әскери қызметші шақырылғанға дейін бір қызмет орнында жұмыс істеп жатса, оның қызметі сол орнында сақталады. Бір жыл ол мерзімді әскери қызметті өзін атқарғаннан кейін сол жерге барып қайтадан өзінің жұмысын, қызметін жалғастырса болады. Қазіргі тәртіп бойынша сарбаз әскери қызметші болып есептелінеді екен. Ай сайын 3700 теңге көлемінде жалақы алып отырады. Киер киімі мен ішер тамағын мемлекет қамтамасыз етіп отырса да, керек жарағына деп азынаулық қаражат беріледі. МВД-ға тапсырған МВД академиясына. Сол қарағанда соған тапсырып, бәрінен өтіп не түсін, просто ентадан балдарым жетпей қалып, салмай қалдым. Соған біраз жүрдім, біраз жұмыс істеп, жалдамай келді армияға. Сосын барып қайтайын дедім. Сондай әскери қызметшінің бірі қарағандылық Жақсыбек Өміртайыр. Жас жігітпен біз кездескенде әне-міне үйіме қайтамын деп буынып түйініп отырған. Өткен бір жылдан түйгенім көп, адам болдым деді өзі. Енді сіз оқуға түсу үшін былай қарағанда кетіп тұрмын да, келесі жылы оқуға тапсырамын. Өз еңбегіме түскім келеді оқуға. Армиядан кейін тегін оқуға түсуге болады деп естіп, Алматы қаласының Нархоз деген университетке түскім келеді. Ол жақта бухгалтер мамандығы бар. Арманым ата-анамды бақытты қылу. Және де болашақта өз жарымды тауып, бақытты қылу, ата-анамды асырау ең басты. Ұсқа! Арманы асқақ тағы бір жастың бірі Дулат Елдесов. 18 жасар бозбала Жамбыл өңірінен осы таяуда ғана шақырылып Астанаға түсті. Арқаның қысына үйренуге тура келеді енді. Алда мінезін шыңдар, қайсарлығын ұштар бір жылы бар. Сен қай жерден дәлдеп отырсың? Әскер тәртіп ең бастысы. Қазір үйреніп отырмын мысалы. Ант қабылдауға дайындалып отырмын. 4-ші бақылау атысты үйрендік. Сағынам. Сағынып жүрмін. Күнде сөйлесем, бірақ күнде енді апта сайын сөйлесіп тұрамыз ғой. Дауысын естісек болды.
ең басы аман болса болды ата-анамыз. Келген жастарымыздың барлығы бірдей денсаулық жағынан өте қоймайды. Бірінші кезекте біздің қарайтынымыз бұлардың сол дене шынықтыру денсаулық жағдайы. Келіп жатқан жастарымыздың 50%-ға дейін көз аурулары, кінәраттары шығып отыр. Бұны мынау осыдан 10 жыл бұрынғы тенденциямен салыстыратын болсақ, сол кездегі 7-15%-ға дейін көздерінің ақаулары бар азаматтарымыз қазір 50%-ға жетіп отыр. Бұрындары әскерге баратын жігіттердің басты проблемасы май табандық болса, қазір тым күрделі. Көзі нашар көреді, не ас қорыту жүйесі бұзылған. Ер азаматтың мойнында қыл арқан шірімейді. Отан алдында жанын беруге де дайын болу керек. Қорғалжын жақтың баласы Санат Кәрібаев болса, керісінше оңтүстік өңірге аттанып барады. Неге екенін білмеймін, бірақ өзімнің ағам да әкем де отан алдында борышын өтеген. Мен ол кісілердің арттарынан қалғым келмейді. Сол себептен өзімнің борышымды өтеуге дайын болып бара жатырмын. Болашақта арқа сүйер әке, аға және де енді жол салып жатса, бәлкім госорынға да кіруге де бір жағдай болып жатса, егер кіруге тұрсам деп ойлаймын. Отан алдындағы борышымды өтеу үшін бір жаңа университет бітірдім. И сол уақыт келді деп ойладым да, вот. Өзім үшін шештім әскерге баруға. Сөйтіп Шымкент ұлттық кетем бүгін. Бір жылдан кейін өзгерем деп ойлаймын. Кішкене алға қойған мақсаттарымды орындауға, қадам жасауға көптеген жолдар ашылады әскерге барып келгеннен кейін. Я, ары қаратай көре жатамыз. Біраз уақыт болды стресске түсіп, біраз уайымдадым, қалай болады екен, қиналам екен, таяқ жей қалам екен деп уайымдадым. Бірақ кешеден бері осы жердегі кісілерді көріп, 100% қатыржан болдым. Кісілер өте жақсы екен, балаларға жақсы қарап жатыр. Сенем, балаларды көруге рұқсат береді екен, соның өзінде де есеп қуанып жатырмыз. Алла қаласа барамыз, жол тартып жатса, баламызды барып көріп келеміз. Тұңғышын данагерін әскерге шығарып салып тұрған ананың жүрегі езіліп ақ тұрау. Көзге жаста тығылады құрғыр. Тек сезімге еріп бермейді, ауына осалдығын көрсеткісі келмейді. Әскерге шақырушылар, сапқа тұрамыз.